Экспо астанамен аймақтарда 46 000 жұмыс орнын ашуға мүмкіндік берді. Былтыр көрме жұмыстарына 300-ге жуық отандық компания тартылды. Осылайша экспо нағыз дағдарысқа қарсы жоба болып тұр. Бүгін халықаралық көрмені ұйымдастыру және өткізу мәселелері жөніндегі қоғамдық кеңестің 3-ші отырысында ұлттық компанияның басқарма төрағасы Ахметжан Есімов осылай деді. Биыл көрме кешенін салу кезінде 131 миллиард теңге үнемделген. Әлемдік жетекші компаниялар демеушілік көмек ретінде 125 миллион евро қойды. Қазіргі таңда 99 ел көрмеге қатысатын растаған. Соның 95-і өз комиссарын бекітті. Бізде салынып жатқан павильондардың бірі үздік тәжірибелер аймағы деп аталады. Онда баламалы қуат көздері қолданылатын әлемдегі ең үздік технологиялар қойылады. Қазір бұл бағытта бізге 130-дан астам ұсыныс келіп түсті. Соның 25-ін іріктеп павильонға қоямыз. Бұл ретте көрерменнің тақырыбы әсіресе қазіргі дағдарыс жағдайында сәтті қойылғанын атап өту керек. Әлемде көмірсутек бағасы түскен кезде баламалы қуат көздеріне сұраныс артып отыр. Қазір дүниежүзі пайдаланып отырған энергияның 15% жаңартылатын қуат көздері болса, 2050 жыл бұл көрсеткіш 50%-ға жетеді.